Ақтөбеде тұрақтандыру қорын толтыру үшін 377 миллион теңге бөлінген. Ол ақшаға 2300 тонна картоп пен 270 тоннаға жоқ сәбіз, 64 40 қабат пен 260 тонна пияз сатып алынды. Қазір алғашқы партиясы тасымалданып жатыр. Фьючерсті келісім бойынша жергілікті өнімнен бөлек Павлодар мен Жамбыл облысынан да сатып алынады. Мамандардың айтуынша қорды толтыру арқылы азық-түлік бағасын тұрақты ұстауға болады. Өткен жылмен салыстырғанда биыл қор көлемі шамамен 700 тоннаға артық. Бұл өнімдер облыс аумағындағы әлеуметтік дүкендерде сатылады. В этом году в целях стабилизации цен на хлеб социальный. Биыл әлеуметтік нан бағасын тұрақтандыру мақсатында жергілікті бюджет есебінен қаржы бөлініп 7224 тонна бірінші сұрып оны сатып алынды. Ол жергілікті 4 наубайханаға берілді. Сондықтан әлеуметтік нан құны 87 теңгеден аспауы тиіс.